Талдықорғанда ұлттық ат спорты түрлерінен республикалық жарыс өтті. Жеңіс күніне арналған аламанға Алматы, Жамбыл, Шығыс Қазақстан, Солтүстік Қазақстан облысы мен Қырғызстаннан жалпы саны 100-ге тарта сәйгүлік қатысты. 5 шақырымдық тайбегеде Жамбыл облысы Қордай ауданының тұмар атты жүйрігі мәреге өзгелерден оқ бойы озып келді. 9 шақырымдық құнанбәйгеде Шығыс Қазақстан облысының джели атты қылқұйрығының бағы жанды. Көрермендер атшабардағы үзіліс кезінде аударыспақ, теңгелу, қыз қуу секілді ұлттық спорт түрлерінде қызықтады. 15 шақырымдық тоқбәйгеде Қарасай ауданының сұңқары бірінші келсе, жорға жарыста Алагөлдің тайфунына жететін ешкім болмады. Аты бәйгеден келген атбегілер 1 миллион теңгеден сыйлық алды. 1,5 миллион теңге тігілген аламанда Жамбыл облысының аты озды. Бұл жеңіс күніне арналған біздің дәстүрлі Алматы облысы Талдықорған қаласында дәстүрлі бәйге өтуде. Талдықорған облысы ипподромы 2003 жылы негізі қаланың құрылыс жүргізіліп салынып біткен болатын. Содан бері міне биыл 15 жылдың көзі болып отыр. Осы жерде үлкен додалы бәйгелер, жарыстар өтуде. Бәйгеге қатысатын аттардың деңгейлері өсіп, сәйгүліктердің ені қандары тазарып дегендей, көбіне араб жылқылары, жаңағы Еуропа жылқылары, ағылшын жылқылары көбіне қатысуда.